Қостанай облысында 184 рет жылдамдықты асырып, 3,5 миллион теңге айыппұлы қалған ресейлік ұсталды. Оның 9 ай ішінде жол ережесін осынша мәрте бұзғаны бақылау камераларынан түскен. Көрші елдің азаматы жалған сақтандыру полисінде пайдаланған. Тәртіп бұзушының көлігі айып тұрағына қойылды. Үстіне жалған құжат жасаған үшін әкімшілік іс қозғалды. Ал жыл басынан бері облыста шетелдік нөмірмен жүрген мыңға тарта көлік иесі жол ережесін бұзған.